Hayırlı gün kadırmendi, öner siyer kölermen. Kazak bi önerinin tüp tamırı, sonau qasırlar koynauında jatır. Halkımız özünün ılttık bi öneri arkılı, kazakı tırmızıqa beregengen edip kırptar men, alvan türlü tərbiyelik bağıttağı ıs hareketlerdi benelip kana koymay, sonday ulağattı, hem nazik önerdi jastardın boyuna sinire bilgen. Kazakistan Respublikası'nın Mediniyet jäne Sport Ministerliginin Astana қаласы әкімдігінің қолдауымен хореография өнерінің қайраткерлер қоғамы ұйымдастырған Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының халық әртісі, Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының мемлекеттік сыйлығының иегері Шара Жиенқұлованың 110 жылдығына арналған Қамажай атты 1-ші республикалық хореографтар байқауының Атырау облысы бойынша іріктеу кезеңіне қош келдіңіздер. Байқаудың негізгі мақсаттары мен міндеттеріне тоқтала кетейік. Қазақстандық хореографтардың жаңа есімдерін таныту, хореографиялық өнерді дамыту, би өнерінің көшбасшыларын анықтау, жас хореографтарды қолдау, хореографтардың арнайы білімі мен жас ерекшеліктеріне шектеу қойылмайды. Қатысушылар міндетті түрде екі кезеңге қатысады. Бірінші кезең қазақ ұлттық фольклорлық биі. Екінші кезең әр түрлі стильдегі қазақ биі. Құрметті байқауға қатысушылар, Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының халық әртісі, Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының мемлекеттік сыйлығының иегері Шара Жиенқұлованың 110 жылдығына арналған Қамажай атты 1-ші республикалық хореографтар байқауының Атырау облысы бойынша іріктеу кезеңін бастаймыз. Сахнада халықтық жем аруы би ансамблі, жетекшісі Мағрипа Шегенбаева, Жылой ауданы. Қазақ биі көктем аруы, биін қойған Гүлбану Мырзабаева. Бекзат би ансамблінің жетекшісі Гауһар Есімғалиеваның жеке орындауында Құрманғазының саранжап күйіне қойылған Еркетай биі.
Үлгілі шашу би ансамблі, жетекшісі Әсел Омар, Индер ауданы, Түркештің байжыма күйіне қойылған биші қайың биі. Халықтық жайық қызы би ансамблінің орындауында Мұрат Құсайыновтың пір дастан күйіне қойылған дала үні биі. Жетекшісі Жазира Сегізбаева, Атырау қаласы.
Halıktık Jıldız Bi Ensemble'nin orındağında Aybol Kudaybergenov'tın Jeldirme Küyü'ne koyılgan Kazak Biye Şabıt. Jetekşisi Jañılsın Seyitova, Atırau Kalası. Қадірменді байқауға қатысушы хореографтар және би ұжымдары. Осыменен аталмыш байқауымыздың бірінші кезеңі өз мәресіне жетті. Байқаудың талабы мен міндеті бойынша екінші кезеңді бастауға рұқсат етіңіздер. Халықтық жем ару би ансамблінің орындауында Альберт Алмағамбетовтің стильдік қазақ биі Жылой қызы. Жетекшісі Мағрипа Шегенбаева, Жылой ауданы. Орынбор тұз төбенің тұзын көрсең, Жылойдың таң қаларсың қызын көрсең, атыңнан түссең қайтып мін алмайсың, еркемнің судан қайтқан ізін көрсең. Торайғыр, тоқпақ жалды тоғайда бар, қыпшабел, жазық маңдай ноғайда бар, көрінген қыздың бәрі сұлу емес, сұлу қыз іздей қалсаң Жылойға бар.
Үлгілі Шашу би ансамблінің орындауында Нұрғиса Тілендиевтің құстар әніне қойылған құстар биі. Жетекшісі Әсел Омар, Индер ауданы. Халықтық жайық қызы би ансамблінің орындауында Тұран ансамблінің Қоспасар күйіне қойылған әсем саз биі. Жетекшісі Жазира Сегізбаева, Атырау қаласы. Doing.
Halıktık Jıldız Bi Ensemble'nin orındağında Aslıbek Engsepov'tun tolğau küyine koyulgan Amanat biye. Jetekşisi Jañılsın Seyitova, Atırau qalası. Қадірменді өнер сүйер көрермен. Бүгінгі байқауымыздың екі кезеңі бойынша қатысушыларымыз өз өнерлерін ортаға салды. Қорытынды сөз. Доцент Ыбырай Алтынсарин атындағы медалінің иегері Ғаттауов Талғат Ғазизұлына беріледі. Бүгін біздің Атырау өнерінде үлкен мейрам би думаны болып жатыр. Өте қуаныштымыз. Жаңа балдардың өнерін көрдік. Екі номинацияға сәйкес дайындап келгендер бар. Енді сайыс болғасын әрине ішінде ескерту болады. Бал біреуге 50 қойса, біреуге 40 қойылып жатыр. Соның бәрін ескертіп қазір балетмейстерлерге айтам. Жалпы осыны ұйымдастырған өзім әріптестеріме, Қазақстанда беткестер әріптестеріме көп-көп рахмет айтқым келеді. Қазақ биі дами берсін. Қадірменді өнер сүйер көрермен. Осымен Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының халық әртісі, Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының мемлекеттік сыйлығының иегері,
Шара Жиен Кулыбаның 110 жылдығына арналған Қамажай атты 1-ші республикалық хореографтар байқауының Атырау облысы бойынша іріктеу кезеңі өз мәресіне жетті. Сау, саламатта болыңыздар!